Сәлеметсіздер, мен Дидикрочит каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осы жыланның видеосын тоқитын боламыз. Бұл видеоны менің бір подписчицам сұраған еді. Аяқ асты тоқыдым, жедел десем де болады. Сол себепті айып етпеңіздер. Мына көзіне келетін болсақ, менің көзім негізі тілмен бірдей қылсам деген ойда болған, бірақ оған тілмен көзі екі түрлі болып қалды. Сіздер қара жіптен немесе көздер дайын көздер болады, сондай қылып жасасаңыздар болады. Тілінде басқаша қара светпен, көзінде қарамен жасасаңыздар болады, может басқашарақ болып шығатын шығар. Енді сіздер айып етпейсіздер деген ойдамын. Өйткені аяқ асты жедел бір жарты күнде тоқып түсірген видео. Сол себепті қатты сөкпеңіздер. Ал ендеше кеттік. Так, достар, бізге керекті заттар осындай жіп, менде жартысы кетті, осындай бір жіптің жартысы ғана кетті, и тілін тоққанға осындай, и денесін жаңағы каркас мындай қимылдатуға, жорылатуға болатындай осындай проволока деймін, осындай керек болды. Әлбетте қайшы, и және де осындай синтефон менде, және де мінекей осындай ине керек болды. Достар, мен көзін тіккенге осындай сары мулине жіпті алдым. Сіздер басқа түсті, қара түсті немесе басқа жіптерден тіксеңіздер болады. Және де дайын көздері де болады, соны да қолдансаңыздар болады. Ал ендеше жыланды тоқып бастаймыз, достар. Ол үшін екі бос ілмек аламыз. Бос ілмекті мысалға осылайынан алсақ, домалақ қып. Осы домалақтан мынаны шығарамыз. Сөйтіп, мына біріншісіне 6 ілмексіз баған жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Мына жіпті жақсылап тартамыз, тесік болмас үшін. И бізге қосымша жіп керек болады. Ол мысалға былайынан аламыз да, арасына бірінші қатар қай жерде біткен екенін біліп тұру үшін. Бірінші қатарына біріншісіне сразу екінші қатарды бастаймыз. Бір бос ілмек аламыз, одан кейін екінші қатар бізде 3 не болады, арттыру болады. Бірақ 3 арттыру каждый біреуден кейін. Мысалы, қазір біреу тоқыдық, екіншісі арттырма. Біреу тоқимыз, келесісі арттырма. Келесісі арттырма, мына жерге тағы біреу тоқу керек. И біреу тоқимыз, соңғы үшінші арттырма. Жерге болады. Сонымен біздің қатарда бірінші қатарда 3 болған болса, келесі қатарға 3 арттырма болса, сонымен екінші қатар 9 болып аяқталынды. Енді үшінші қатарды бастаймыз. Ол үшін жіпті бетіне қарай аударамыз да. Бұл үшінші қатарда екеуден кейін арттырма болады. Яғни біреуін тоқыдық, екіншісін тоқыдық, и үшіншісі арттырма. Біреу и екеу. Міне осылайынан тағы да екі арттырма жасаймыз, каждый екеуден кейін. Сонымен бізде екінші қатарда 9 болған болса, үшінші қатарда 12 болу керек. Үшінші қатар тоқылап келдік, енді төртінші қатар бастаймыз. Ол үшін жіпті артына қарай итереміз. Төртінші қатар бастаймыз. Төртінші қатарда 3-ден кейін арттырма болады. Біреу, екеу, үшеу. Төртіншісі арттырма. Осылайынан тағы да екі рет жасайсыздар. Каждый 3-ден кейін бір арттырма, төртіншісіне арттырма. Сонымен, үшінші қатар 12 болып аяқталған болса, төртінші қатар 15 болып аяқталу керек. Қыздар, төртінші қатарда аяқтадық. Енді бесінші қатарда, бізде төртінші қатарда 15 болып аяқталынды. Енді төртінші қатар 18 болу керек. Тағы да 3 арттыру болады, каждый 4-ден кейін. Жібін ұмытып баратырмын. Енді біреу, екеу, үшеу,
4-еу. Бесіншісі арттыру. Осылай тағы 2 рет жасаймыз. 4-еуден кейін арттыру. Сонымен қатарда 18 болу керек. Достар, 5-ші қатар аяқталынды. Енді 6-ші қатарды бастаймыз. Қатарда бізде 18 баған. Так, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. 5-еу, 6-шысы арттыру. Сонымен тағы да осылай 2 рет жасаймыз. Сонымен 3 арттырма. 18 болса, 21 болып аяқталу керек 6-ші қатар. Достар, енді 7-ші қатарды бастаймыз. Ол үшін 6-аудан кейін болады уже арттыру. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау. Так, 7-шісі арттырма. Тағы да осылайынан 2 рет жасайсыздар. Сонымен 21 болған болса, қатарда 24 болып аяқталу керек. Достар, біз 7-ші қатарды тоқылап келдік. Бізде 24 баған. Енді 8 бен 9-ші қатарды дәл осы 24 бағанмен ешқандай арттырусыз, қысқартусыз тоқылап келеміз. Так, достар, 8-ші, 9-ші қатарды тоқылап келдік. Енді 10-ші қатарды бастаған кезде қараңыздар. 10-ші қатарды бастаған кезде бір ілмексіз баған тоқимыз, одан кейін қысқару болады. Мінекей, екеуін алып, қысқару дегеніміз, үстіңгі 2 жібінен алып, мына жіпті былай шығарамыз. Сосын осы екеу былайынан бірақ шығарамыз. Тағы да бір ілмексіз баған тоқимыз, сосын келесі қысқару. Сосын тағы да біреу тоқимыз да, келесі қысқару, сонымен 3 қысқарту болады. Міне, көріп тұрғандарыңызда, яғни мына жіп тұрған жерден біреу тоқыдық, келесі екеу қысқару болды. Екеуін біреу қып шығардық. Одан кейін тағы біреу тоқыдық, келесі қысқару болды. Одан кейін тағы біреу тоқыдық, келесі қысқару болды. Осылайынан 3 ғана қысқару жасайсыздар. Сосын ары қарайынан осы жіпке дейін, жіп тұрған жерге дейін қалғанын тоқып алып келесіздер. Ешқандай өзгерусіз. Так, 10-ші қатарды тоқылап келдік. Бізде қатарда 3 қысқару болды. Сонымен 24-тен 21 қалды. 21 қалды. Енді тағы да 3 қысқару болады. Ол 3 қысқаруды қалай жасаймыз? Мына жіп тұрған жерден кейін біреу аламыз тағы да. Сөйтеміз да, так, қысқару жасаймыз. Бір қысқару. Қасындағысын сразу тағы да қысқару, 2 қысқару. И одан кейін тағы да 3 қысқару. Сразу бірден кейін бірі 3 қысқару болады. Міне, көріп тұрғандарыңыздай басына құсап қалды. Қазір осы жағына көзін тігеміз. Сол себепті осылайынан қысқару болды. Так, 21-ден 3 қысқару болса 18 қалу керек. Енді аяғына дейін, до конца жіп тұрған жерге дейін айналдырып тоқып алып келіңіздер осы жерге дейін. Достар, мен 11-ші қатарды тоқып алып келдім. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай басқа ұқсап қалды. Енді тілін жасайтын боламыз. Мен тілін сары жіптен жасаймын деп шештім. Сіздер басқа жіптен де жасай берсеңіздер болады. Мінекей ол үшін біз тілін жасау үшін примерно осылайынан бос ілмек аламыз да. 1, 2, так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, так, 25, 26, 27, 28, 29, 30 қылып аламыз да. Түбінен кесіп тастаймыз. Кесіп тастаймыз да. Енді мына жібін осылайынан арасына кіргізіп жіберу керек. Екі жағынан да.
өйткені бұл тілінің ұшы болады. Осылайынан кіргізіп жібересіздер. Мінекей достар, жібін кіргізіп тығып жібердім. Егерде тығылмаған жағдайда мындай сөгілетін, негізі көбірек жіп қалдыруларыңыз керек екен, кішкене артығынан ұштап шығып кетпес үшін, немесе сәл негізі немен спичкамен күйдіріп жіберсеңіздер, жіп ериді да, ешқандай сөгілмейтін болады. Енді бұны қалай жалғаймыз? Бұны ішіне кіргіземіз да, қатты терең емес, бір где-то тілі шығып тұрады дегенде бір жерге келген кезінде примерно осындай ішкі жібіне қадаймыз. Мынаны кіргіземіз да. Енді осыны байлап жіберсек болады. Чтоб сөгілмес үшін. Енді так, мен алысын еқ қойған жоқпын ба? Сәл енді тілін шығарып көрейік. Осы тілі шығып тұратындай қылып байлайсыздар ғой. Көрдіңіздер ме? Егер сіздер дәу жылан жасап жатқан болсаңыздар, онда тілін қалыңдау аласыздар. Мінекей менің тілім осылай болып шықты. Енді осы синтефонды алып, мына басына неғыламыз, кіргіземіз. Жақсылап тұрып, тығыздап, толтырып шығыңыздар синтефонды. Осылай толтырмаңыздар, содан кейін әрмен қарай жалғастырамыз. Так, достар, енді 12-ші қатарды тоқимыз. Ол үшін қараңыздар, не істейміз, мен толтырып алып келдім. Енді 12-ші қатар үшін 10 ілмексіз баған аламыз. Біреу, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. 10 аламызда бізде қысқару болады. Так, бір қысқару. Одан кейін арасына біреу алып, тағы бір қысқару. Сонымен 2 қысқару болды. И қалған, так, жібімізді ұмытып кетпейік. Қалған екеуін тоқимыз. Қысқартусыз ешқандай. Біреу, екеу. Болды. Сонымен басы көріп тұрғандарыңыздай дайын. Тілінің жіптерімен дұрыс істемедім. Соны күйдіріп жіберіп, күйдірсеңіздер ешқандай жібі бұндай болып шығып тұрмайды. Главное, тілге ұқсап тұрса болды. Енді денесін тоқитын боламыз. Денесін ешқандай өзгеріссіз. Так, бізде 18 қалған болса, 2 қысқару жасадық, 16 қылып айландырып тоқып шығамыз. Бірақ тоқып шықпас бұрын мен сіздерге айтайын. Сіздер егерде жыландарыңыз денесі каркасный болып қимылдап кетіп оралып тұру керек болатын болса, онда арасына жаңағыдай каркас деп айтылатын алюминиевый сияқты сондай бір сым салу керек болады. Мен сіздерге қазір көрсетемін оны. Достар, мінекей ол мынандай міне. Осындай алюминиевый проволока деймін, осындай салсаңыздар болады мінекей. Ешқандай зияны жоқ. Бұның бүйтіп қимылдап оралып тұру үшін бүйтіп басын бүйтіп қойсаңыздар да болады. Маған көп керек емес, мен өйткені ұзын жылан тоқымаймын. Сіздер егерде ұзын жылан тоқатын болсаңыздар көбірек аласыздар. Ал мен осы бір где-то 15-20 сантиметр қылып кесіп тастаймын. Мінекей достар, мен кесіп алып келдім. Енді осыны осылайынан кіргіземіз да. Достар, мінекей мен мынаны осылайынан тығып қойғанымыз дұрыс болады өзімізге. Одан кейін осыны айландырып тоқи бересіздер. Так, 16 бізде ілмексіз баған қалды қатарда. Сол 16 қылып, так, 20 қатар тоқып алып келіңіздер. Пока әрмен қарай сосын көреміз. 20 қатар тоқып алып келгенше көрсеміз. Бірақ каждый 5-еу тоқисыздар ғой. 5-еу тоққаннан кейін ватаны толтырып отырыңыздар. Өйткені барлығын тоқып алып келген соң сіздерге қиындау болып қалады. Достар, мына проволокасы тұрмай жатса, мына басындағы мақтасын былай шығарып жіберіп, одан кейін былай повторно салып, осылайынан көріңіздер. Өйткені басында тұрған дұрыс, өйткені басында бүйтіп қимылдатсаңыздар, әдемі болып көрінетін болады. Сол себепті тұрмай бара жатқан жағдайда, менікі мысалы міне тұрып тұр. Жаңа тұрмай қалды да. Осылай
тұрмай қалған жағдайда мақтасын алып салып жіберсеңіздер болады, еш нәрсе етпейді, өздеріңіздің ыңғайларыңызға қарай. Достар, мінекей мен 5 қатар тоқып алып келдім ғой, енді осы жерге синтефонды мен салып отырамын, каждый бесеуін. Міне темір менің қатты болып тұрып тұр, міне жаңағы шығып кетпей тұр. Сол себепті осылай каждый бесеу тоққаннан кейін осыны былай айландырып мақтаны салып отырыңыздар, өздеріңізге ыңғайлы болады сонда. Соны көрсете кетейін дегенмін. Мақтаны әр жағын айландырып салып шығамын. Өйстіп айландырып тоқи бересіздер, салып отырып, сол кезде ыңғайлы болады. Енді ары қарай 15 қатарды тоқып алып келеміз. Так, достар, қараңыздар, мен тоқып алып келдім. Менде 20 емес, тағы да мен 15 қостым. Өйткені маған 20 тоқылған жаңағы аздық етті, сол үшін тағы да 15 қостым. Сонымен 35 тоқып алып келдім. Сіздер темірлеріңізге қарайсыздар ғой, мысалға мына осындай міне. Мынау алюмин ба, осыған қарайсыздар. Мен 20 сантиметрде алған, сол себепті 35 тоқыдым. Енді мына жаңа хос жағын тоқитын боламын. Сол себепті өздеріңіз қараңыздар. Егер де сіздер ұзындау алсаңыздар, ұзындау қылып тоқисыздар, тағы да қосып. Қысқа болса, онда кішірек. Өздеріңіздің осы мынау алюминдеріңізге қарап не қыласыздар, жаңағы тоқисыздар. Ал енді мына жағын қайтып тоқимыз. Бізде 16 еді ғой, сол 16-дан так 3 қысқарту жасаймыз. 3 емес, даже так 16 болса, каждый үшеуден кейін қысқарту жасаймыз, яғни біреу, екеу, мен жібін алып тастадым, өйткені жібі ыңғайсыз болып кетті. Үшеу, так, біреу, бір қысқарту, тағы да осылайынан 2 қысқарту жасайсыздар. Сонымен 3 қысқарту, 12, так, бізде 16-тан 3-еуді алсақ, 13 қалу керек. Так, достар, мен тоқып алып келдім. Менде қатарда 13 қалды. Енді біз тағы да 3 қысқартудан жасаймыз. Каждый, так, 13 қалса, 2-еуден кейін қысқарту болып отырады бізде. Так, біреу, және де 2. 3 пен 4 қысқару. Осылайынан тағы да 2 рет жасайсыздар. Сонымен 3 қысқару болса, бізде қатарда 10 қалу керек. Так, достар, мінекей тоқып алып келдім. Қатарда менде 10 қалды. Енді тағы да 3 қысқарту жасаймыз. 3 қысқартуды біреуден кейін жасаймыз. Біреу, 2 мен 3 қысқару. Так, тағы да біреу, 2 мен 3 қысқару. Так, тағы да біреу, 2 мен 3 қысқару. Қатарда бізде 3 қысқару болса, так, қатарда бізде 7 қалды. Енді сол 7-ді, так, 7-ден тағы да бір 3 қатар 7 қылып тоқып алып келеміз. Осы 7 қалады ғой, тағы да 3 қатар тоқып алып келеміз. Так, достар, мінекей мен 3 қатар тоқып алып келдім. Енді так, бір қысқару жасаймыз. Бастапқысында мінекей бір қысқару жасаймыз. Так, арға қалған 5-еуін тоқимыз. Айландырып. Так, енді осылайынан тағы да бір 2 қатар тоқып алып келеміз. Осындай мына жағы уже бүйтіп қысқарып келе жатса да, осы жағын толтыруды ұмытпаңыздар мақтамен. Өйткені бұл маңызды. Майда қылып өйстіп не қылсаңыздар да, мындай шүкір
қайшы болсын сондаймен ыңғайлы өйстіп толтырып жіберіңіздер. Өйткені толтырмауға болмайды. Осылайынан ыңғайлап. Толтырып отыруды ұмытпаңыздар. Екеуі тоқып алып келдік қой, енді тағы да қысқару жасаймыз. Басындағы біреуін қысқару жасаймыз да, сәл енді соңғы жағын тоқыған қиындау. Енді соңғы қатар осы қаншау қалды? Міне 5-еу қалу керек. Сол 5-еуін айландырып тоқып шығыңыздар. Мінекей соңғы қатар тоқып алып келдік. Енді осы шетте мына жіпті кесіп, көп кесіп керек емес, бір кішкене ғана. Мына осыншақты алып кессеңіздер деп. Енді мынаны шығарамыз да. Мына жәніндегі ілмекпен жіпті кіргізіп шығарамызда. И так, немен кішірек крючокпен крючокты алып, мына көріп тұрсаңыздар, мынардың біріншісіне былай кіргізіп айландырып шығамыз. Біреу. Так. Көрініп тұр ма міне? Соңғы біреу қалды енді. Енді осыны тартамыз жақсылап. Мінекей, тарттық. Енді мына кез келген жеріне кіргізіп шығарамызда бір ілмек жасап жібереміз. Бұл ана сөгіліп кетпес үшін. Енді мына жіпті сіздерде ине болса, сіздерде мынандай тоқуға арналған ине болса, осы инені кіргізіп, кез келген мына жіпті денесінен шығарып жіберу керек. Сонда сөгілмейтін болады. Жіпті енді кіргіземіз. Және тартып мінекей ішіне қарай кіргізіп жібердік. Так, достар, мінекей қараңыздар, біз көзін тігу үшін қай жеріне тігеміз? Мынау өз дөңбекшіп болып тұрған жері бар ғой, жаңа біз қысқартулар жасадық қой. Бастапқы жерінде осындай алғанда дөңбекшіп тұрған сол жеріне, сол жағынан міне тігіледі көз. Яғни ол астынан санағанда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7-ші қатардың үсті, 8-дің үсті. Осылайынан инемен белгілеп аласыздар да. Примерно арасын былай осылайынан жақын бір 2, осындай 2 міне бағаны көріп тұрсыздар ма? Мінекей. Осы екеуінің шетіне қоясыздар да, и белгілеп шығасыздар. Мен көзін сарымен тігемін деп айтқам. Менде мінекей сары жіп, және де қалың жуалтызға кигізгем. И кез келген жерінен кіргізесіздер. Бұл жіпті өйткені денесінен қазір кіргізіп жібереміз тігіп. Сол себепті кез келген жерінен кіргізсеңіздер болады. Мінекей. Бір көзін тігіп көрсетемін. Мына белгілеп қойғам, инемен сол жерінен шығарамын мінекей. Мына жіпті мына хвостигін байлап керек емес. Примерно осындай қылып қалдырсаңыздар болады. Өйткені бұл жіпті біз қазір денесіне кіргізіп жібереміз. Мына бір инесін алып тастасаңыздар болады. Келесі ине тұрған жерге кіргіземіз. Мінекей. Мына жерде тұрды, е. Осы шетте тұрды. Сол жерден келесі ине тұрған жерден шығарамыз. Мінекей. Сразу екеуін алып тастадық. Шықты. Енді келесісін 4-ші ине тұрған жерге инемізді кіргіземіз. Мінекей кіргіздік.
Так. Мына жерде примерно тұрды біздің инеміз. Енді қайтадан шығарамыз. Шығарамыз да. Келесі мынау сразу инені мынау екінші жібіміз осы жерде тұрды ғой, сол жіп тұрған жерден шығаруымыз керек. И мына жіпті келесі мына так. Мына осы тұрған жерге, мына бірінші жіп тұрған жерге кіргіземіз. Кіргізіп, инені мынаның ұшынан шығарамыз. Ендігі біздің жасайтынымыз ол мына инені мына жіптің арасына, яғни астына емес, мына жіп тұрма, соның астына былайынан кіргіземіз. Мінекей. Мына жіпті тарып жетсеңіздер болады, жағынан. Одан кейін келесі мына екінші жіптің арасына кіргіземіз. Астынан прям көріп тұрғандарыңыздай шығарасыздар сразу. Шығардық. Енді үшіншісін мына үшінші жіптің астынан шығарамыз. Көрдіңіздер ме? Сонда бұл бізге осылайынан бүйтіп домалақ қылып шығарады. Енді бұны осылайынан кіргізіп, мына көздің шетінен, мына жиегінен, мына жағынан, осы жағынан шығарамыз. Енді кірпіктерін жасаймыз. Кірпігін примерно мына шығардық қой, осы қарама-қарсы бір осыншалықтың шығарамыз да, қайтадан сол жерден шығарамыз. Шықты. И тағы бір кірпік. Оны сәл астына болғанда мына жіп тұрғанмен параллель мінекей түзуінен кіргіземіз. Кіргізіп, сразу екінші көзін жасайтын жерінен кіргізіп жіберсек болады. Так. Мына ине тұрған жерден. Мінекей. Сонымен жыланның бір көзі дайын. Мына инені алып тастаймыз. Екіншісін өздеріңіз тігіп алып келіңіздер. Дәл солай, тек қарама-қарсы мына кірпігі мына жағында болады, болды. Достар, мен екінші көзін тігіп алып келдім. Енді екінші көзін тіккеннен кейін, осы кірпік жағынан кейін жіпті сразу біз бастаған жеріміз бар ғой, сол жерден шығарасыздар. Қалай қазір мына жіпті кіргізетін көрсетемін. Примерно мына жіпті осы бастапқы жаңа қалдырған жібімізбен бірдей қылып кесеміз да. Екеуін бір-біріне байлап, бір-біріне мінекей қатты байлап керек емес, бір-екі өстіп хвост жасасаңыздар жетеді. Енді осыны мынандай кішірек крючокпен денесінен кіргізіп жіберу керек. Осылайынан денесіне жасырып жібердік. Так, маған мынау негізі желательно мынау жыланның несімен, кірпігімен тілінің светі ұқсаса дұрыс болады деп ойлаймын мен. Менікі сәл ұқсамай қалды, өйткені мен тілін тоққан жібім осындай сары, ал мына тіккен жібім осындай сары болды. Егер де ерінбесеңіздер, мына тілін бірдей қылуға тырысыңыздар көзімен. Так, достар, мінекей, менің жыланым осындай болып шықты. Қатты сөкпейсіздер деген ойдан мен бұл жыланды ешкімнің мастер-классынан көрген жоқпын. Аяқ асты тек ойымнан шығарып, осылай қылып тоқып шыға салдым. Сол себепті айып етпеңіздер. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға жаза кетіңіздер.